Ассаламу алейкум достар, қал жағдайларың жақсы ма? Достар, бүгін сіздермен енді Каспий KZ'те айына қалай 300 мың табуға болатыны жайлы схемасını көрсетіп беріп өтетін боламын. Достар, мына нәрсені қараңыздар. Әр уақытта бизнес тренер деп кімді айтады? Бизнес тренер деп өзі қолмен жасап көріп, соны үйреткен адамды бизнес тренер дейді. Кітаптан оқып алып, жасап көрмей, кітаптан оқып айтып берген адам, ол басқа нәрсе болады достар. Мен өзімнің қолыммен жасап көрген нәрселерді айтамын, түсіндіріп өтемін. Көріп жатырмын сондай нелерді, өзі жасап көрмеген нәрселерді айтып жатқан адамдарды. Соның үшін мен өзім жасаған нәрселерді айтамын, тек қана достар. Соған мән беріңіздер. Қараңыздар. Айына бастапқы кезде бұл, әлі бастапқы кезде. Кейін тағы бір нәрсені айтып өтіп кетейін. Мына жерде араларыңызда, например, бір айына 5 миллион, 6 миллион тауып жатқан адамдар болса, группадан шығып кетулеріңізге болады. Себебі мен өзім таппаған нәрсені үйрете алмаймын, достар. Каспий KZ арқалы. Соны мән беріңіздер. Енді Каспий KZ'те айына қалай 300 мың теңге пайда табуға болады. Соның қарапайым схемасını көрсетіп өтем. Қарапайым, түсінікті болу үшін достар. Ең бірінші кезекте сізде мысалға 30 штук объявление кіргіздіңіз, карточка товар. Каспий KZ'ге 30 штук товарыңыз бар. Тегін ғой кіргізе бересіз. Товар таптыңыз ба? Кіргізе бересіз. Бар деді ма поставщик? Кіргізе бересіз со товарды. 30 штук товар кіргіздіңіз, может 40 штук па, бірақ 30 штуктан кем болмағаны жақсы. Енді екіншісі, сол 30 штуктан енді 25 заказ келді сізге, 25 заказ келді бір айда. Күніне бір заказдан дегеннің өзінде 25 заказ. Ең минималкісін айтып отырмын. Күніне бір штук. Енді оны біздер мынадан есептейміз. Мысалға 10 мың теңгеден товар таптық. Жақсы товар, качественный жақсы товарды таптық. Печка ма бір нәрселер, кухонный товарлар бір нәрсе. Содан 25 штук сатып алдық, например. 25 штук сатып алдық. 250 мың теңге болды. 250 мың теңге. Енді соны 25 заказға есептейміз. Со сатып алған нәрсемізде. 25 заказға есептейміз. 25 заказыңды біздер сатамыз 22 мыңнан. 10 мыңнан алдық, 22 мыңнан сатып жатырмыз. Базардағы нарығы 15 мың болуы мүмкін достар. 15 мың болуы мүмкін базардағы бағасы. Каспий KZ'те слишком қымбат сатып жіберуге де болмайды. 30-40% базардан. Мысалға, 22 мыңға қойдық. Кейін одан кейін оның бағасını көбейтсек, біздер 550 мың болады. 25 заказды 22 мыңға көбейтірсек 550 мың болады достар. 550 мыңды енді тауардың өзінің құнына алып тастаймыз. Мысалға 250 мың 25 штуке 10 мыңнан алған товарымыз. Енді со 550 мыңнан өзіндік құнына алып тастаған кезде достар 300 мың теңге пайда болып тұрыпты мына жерде. Міне. Айына қарапайым мысал. Мен ең минималнисini есептедім. Ең минимальный 30 штук товар қостыңыз и минимальный заказды есептедім мен достар. Минимальный заказ. Бар сондайлар мысалға товары 11 штук ненің ішінде аккаунтында қосып қойған. Күніне 2-3 заказ кеп тұрған адамдар бар достар. Мен ең минимальныйны сөйтіп көрсетіп айтып бердім достар. Міне қарапайым мысалы 300 мың теңге пайда мысалға сіз 250 мың теңге жұмсап, уже 300 мың теңге пайда таптыңыз достар. Қарапайым мысалы, Бүгінгі сабағымызды осымен аяқтаймын достар. Түсінікті болды деген үміттемін.